Kaysi yurttuğunda yüzü tek yollar bolıp kalmay, onun iyi adamları da buladılar. Ноғай районының Құбыла Көнбатар яғында орындасқан Қызылтоғай ауылы өзінің қонаққа ашық, құлық сүйер, алал жүректі адамдармен кең белгілі. Сондайлардың бірісі өз яшауын медицина тармағында істеуге бағыслаған бауырмалы Ноғай Қысқаяқлысы Айсе Исторовада болады. Ауыл яшаушылары оға Жанна деп айтадылар. Айсе Құрманадеевна 40-тан артық жылдың бойында Қызылтоғай ауылының амбулаториясын басшылап келеді. Мен көп жылдан бері ретлі құлық өтеме, 1982 жылдан бері ретлі құлық өтеме Тоғайда. Тоғай әдемлер көтірі бек, ару, яңіплі көтіресте. Ну, яшау арасында көп зат болады. Ау, мараз әдемлері де келелдір амбулатория өздерінің маразларын айтадылар. Соларға себеп етпей ярнымласаңан, ару таң сөзімді айтпай шалсаңан, қолымнан зат келеді мараз әдемге. Сол қолымнан келген затты етемен. Міне құлыққа келсем ертеңде. Амбулаторияда 8-де келсем, 8-ден 12-ге шейін амбулаторияда тұрамын. А үйлерден соң бар Тоғайда яс әдемлер де бар, есіл әдемлер де бар. Есіл әдемлер, мараз әдемлер, олар барысы да амбулаторияға келе алмайлар. Мен үйлерден соң өзім сол әдемлерге барамын. Әдемлерге барып давлениеларын қараймын, пульсларын қараймын, сұраймын, денсаулықтарын сұрап, ярдам етпеге шалсамын сол әдемлерге. Бір-бірімен көтере келіседілер, көтере бір-біріне бек сүйелдер. Бізде Тоғайда бір адем ауырса, бір адем көтере больница түсіп нетсе, көтересте барып соны көрмеге керек, соны көреділер көтересте. Бек бір әйелдей болып яшайлар Тоғайлар көтересте. Бізім кімі мақынан айтқым келеді, үйірттің врашы оқытады Алтынай Магомедовна. Көтірі бек ұста враш, көтірі өзінің құлығына көтірі бек яныплі. Тоғайдан мені біреу ауырса, мен оға білдіремен. Тоғайдан нады мараз әдемім бар, Алтынай айланырсыма, қарарсыма. Көтірі ертең мен су әдемге келіп, су әдемді қарап, көтірі сорап, қарап, соға дәрілер нелер язып, көтірі бек яныплі враш. Өзің құлығын бек біледі, өзің құлығына бек яныплі, көтірі бек ару врашты айтаман. Патша врашымызда бізім Артур Белялович патша врашымызда көтірі бек ару враш. Мені қайсы құлығыман да барайым, қайсы сорауыман да барайым, сорап, нетіп, көтірі мен нелерімді шешіп, көтірі ар заматында да көтірі ярдамласып, көтірі сона дей бек таң, бек ұста, бек ару враш, көтірі ару зат айтқым келеді ондақынан, құр ару зат айтқым келеді әже. Біз амбулаторияды йоқлаған күн Қызылтоғай ауылының бірнеше яшаушысы да онда өз саулықларын тергеуге келділер. Адамдарды емлеуге мұнда бәрі оңайлы амаллар да түзілгендер. Яси күн яшаушыларын ең алдымен қан басымын тергейді. Соң емленудің тура жолын түсіндіріп айтады. Келген яшаушылардың әрқайсысы да медицина тармағының белгілі құлықшысы ақында көп елі мақтау сөздерді айттылар. Біздің амбулаториямыздың құлықшысы бек құлығына сағадым. Ол кім келсе де, икон келсін, кішке келсін, сразу қаранай, даже ана икон врачлар салатан да етіп диагноз самада болады. Направление беріп, анаққа дальше есе нетпей керек болса, емленбей керек болса, ұяққа ебереді. Міне бірер есе бірер адамларды врачқа әкетсе, больница орын жоқ, анау жоқ деп айтқан заманда да, дау оны обязательно ол адамды тауып орын Черкеске керем, Черкеске звонить етіп, қайыққа керек, сонда звонить етіп, адамдарды сөйтіп емлейді. Одан басқа айтайын сол, бір икон адамды, қарт адамды медпунктқа шақырмайды. Үйіне барып, керек ерін қарап, қайдан білейм, если ине қадалап болса, ине қадап, басқа зат етілік болса, капельница ішкімді салады. Сонда да ұста адам біздің ауылымызда қолы өткеніне, біздің бек икон мүсіреуіміз бар. Неге десең бізге скорыйге шекім бек көп заман кетеді. Неше адамды жанына неткен сау қалдырған өлімден қалдырған анарке шекім адам может быть уже өлгенде болар еді. Сонда да егеттіктері бар оның. Сон үшін біз оға бек икон мүсіреу өтеміз. Ем келген заманда да никогда артымызға бос кетпейміз. Керек болса дәрілерімізде де бар, оны да дәріде береді. Қайдан білемін, оның арасында школа шауып барып, онда да балаларды қарап, балалар көтерісті барым, ауырған барым, жоғым, сөйтіп қарап, сөйтіп онда да лекцияларды оқиды, еще бір рестеп, не пеніклассный нелер болса, мероприятиелер болса.
Ден саулык ол ян байлык дейди халыкта. Сол сөздөрдүн акыйкатлыгын адам элбетте ката ауырганында ийгамлай. Өз кесибинин устасы Айсек Урманалиевна амбулаторияга ден саулыклары сакауланып келген ар жашоочуду жылы шырайымын жолугуп, эмсак сөзү менен анын жүрөгүнө жеттиге шалса. Керекли эмлеуди алган соң солок ауырган адам көңүлү карлатаудай бийик болуп, жүзүндө күлкөйнүп, разылыкты билдирип кетет. Мен адамлением біраз неткендей көріп келгенем, мене жанына қарады, мені келгіміз келіп тұрады жаннаға көтерем. Постоянно да келіп тұрамыз әші, бірде нетпейді, қайтармайды бізді. Yıllı sözünü айтып, сойынтып шығарады. Үстіне ақ халатты киген Ясикон медицина құлықшысы ақиқатлайына да сүйген ісіне икон яуап қарай. Ол кеше күндіздемей, өз заманыман санаспай, амбулаторияға келе алмайтыған адамдардың үйлеріне керекті дарманларды еткеріп, әрбір адамның саулығын беркітуге көп күшін салады. Құлық арасында көп зат болады, но сау болсын көтере тоғайлар, көтере бек, таң, көтере ярдамласпаға, ару сөз айтпаға, міне амбулатория кеселерде үйлеріне барсам да көтере бек ару нетелер айсе еді, жанна еді, мен жанна деп айтадылар, тура атым айсе. Көтірі бір яман сөз айта лақтыман, көтірі құлығыма да бек разыман. О құлығымды сайлағама мен, зат үшін сайлағаман да, мараз адамдарға ярдам етіп үшін сайлағаман. И разыман соғылығыма. Ашы, разы болып құлығы демен, адамдарымен көтіресімен де келіспеге шалысамын. Ару сөз айтпаға, 42 жылдан бері бетіле сонтып құлығы демен. Өзім Тоқтамыстанмын. Тоқтамыста туғанмын, Тоқтамыста туып, Тоқтамыста Дихабилин школында оқығанмын. А Дихабилин школында 8-ші класстан соң кеткенмен оқуға түспеген едім, училищеге Черкесске қалаған. Сонда сіңлім екеуміз, Фатима мамен екеуміз егіз жолдас боламыз. Соны құтылып, екеуміз де медицинада, сонан бері бетіле медицинада құлық өтеміз. Біз, мен өзім шыққанмын икона елден, Кендалиевлардан. Ақам Кендалиев Құрманәлі. Марат Казиевич, Авам Кендалиева, Муслима Бекишевна, екеулерді икон айыл асырағанлар, еті бала болымыз біз. Еті балады асырап, соншын көп елларды, ауырлықларды құлық өткенлер. Ақам язық құлық өтет аныды, керпішіне заводта, керпіш кесет аныды. Анам көп ел құлық өткен сахарны заводта, еркен шахарда, секер заводта. Әші, солар балалар үшін кешеді күндіздесі мен де құлық өтіп, со бізді етеуімізді асырақ үшін біз үшін яшағанлар. Сөйлі 5 қыз бар, 2 яс бар, сөйлі 5 қыз болымыз. Икон аптем Света өмірі құлық өткен сәбезде, ару құлық өтіп сөйлі пенсияда. Екінші аптем Күшлихан, ол Сілейтаныды неде, іс ететаны цехте, начальник цеха болып ететаныды. Үшінші аптем Даурхан, главный бухгалтер болып премьеде құлық өткен, сөйлеуде пенсияда. Құры Фатима көміз құлық өтеміз бүгінгі сөйлеу сәтте. Фатима көп елден бербетілі медсанчасыда медсестра болып құлық өткен, икон медсестра болып сөйлеу, патша медсестра болып құлық өтеді үш жылдан бербетілі. Құлығына көтір бек разы, құлығын бек сүйеді, құлығында да оны көтіре адамдар бек яратадылар. Еткен құлығын да өзінде. Екі сөйлеу құры екеуміз құлық өтеміз, Фатима көміз. Ана үш аптелеріміз сөйлеу үйде пенсияда отырадылар. Асырайлар әйелерін, асырайлар жиенлері бар, жиеншелері бар, Аллаға шүкір. Мен мұнда 82-ші жылда құлық өтпеге мен 2 жыл қыз болып құлық өттіп, 84-ші жылда күйеуге барғанмын Тоғайға. И сонан бері бетіле мен мұнда яшап, мен мұнда құлық өтемін. Яшауды бақытыма көтеріп бек разымын. Әйел құрағанмын. Аллаға шүкір 2 қызым бар, 2 қызым бар, жиендерім бар, 5 жиендерім бар. Қызларым көтер қолынан келгенімен маған жәрдемдесіп, көтер келіп тұрадылар әйелдерімен бірге, көрелер атасын, анасын. Әші, қоңысларым да болсын, тоғайлар да болсын, көтірі бек ару адамдар. Өзімнің ян досым Истуров Мұхаммед Қылышбиевич. Әші, өзіммен бір ясылы, мұнда тоғайда өскен, тоғайда яшаған, сау яшауын, қоңысларыма нерме көтіресімен де келісіп, көтіресі де төгірегіне көтіре қоңыслар еркеклермен отырып, көтіресімен де келісіп яшайды. Біз ұжы яшаймыз бірге 84-ші жылдан бербетілі, мені келікті 40 жыл ойлақ біз бірге яшайтаның. Екі қыза сырағамыз. Қызларымыз күйеуде, әйелермен яшайдылар. Икон қызым қалада яшайды.
Әше 12 қызы бар, екен қызымда. Әше кішкі қызым Уральне барған, онда ученица болып қалған еді. Екен қызым Сочида болған еді, садикте воспитательница болған еді, сөйле просто декретный отпускада, соның үшін мында тұрады. Кішкі қызым Уральне школында ученица болып қалған еді, английскийден уроклар берені. Әйелімен бірге біз яшаймыз 39 жыл. Келікте міне 40 жыл болады біз бірге жасайтанымыз. Бас деп сағынаман саулық. Саулықлар берік болсын, саулықлар берік болсын, бір-біріне яны пілі болсынлар. Яшауда көп зат болатан, яшау арасында. Со затларды көтере затына да даянып, бір-бірінімен келісіп, бір-бірінге тыңлап, бір-біріне келісіп, бір-бірінге ярдам етіп, сонды яшамаға береді мына дүниенің ішінде. Айсе Курманалиевна Исторова шынтысы мында айыл тандарының гилуын сақлаушы демеге боламыз. Сол бауырмалы қысқа яқлы айылақ та яуаплы құлығыман біргесіне айылыне де заман табады. Ян қосағы Мұхаметпен бірге айылды үзікті ярасық екі қызды өстіргінілер. Олардың әр қайсысында білім дүниясымен айқастырып, яшаудың кең жолларына шығарғанылар. Бүгіндерде Исторовлардың қызлары яшауда тебенді орындасқанылар. Бүгінгі күнде анамман атамға икон сауғылайтын келеді. Бізді оқытып, тура жолға салдылар. Біз Аптелмен бірге әйел болдық. Менің әйелімде 3 бала, ян досым. Біз міне бүгінгі күнде анамман атамға қарап, татын болып яшаймыз. Мен Оралын мектебінде учитель болып қолға етемен. 10 жыл қолға ететанын. Ян досымын 15 жыл яшайтанымыз. 5 жыл біз Оренгой қаласында яшадық. Мен онда құлғы өтім школда. Оннан қайтып, міне 10 жыл мында ауылда яшайтанымыз Орағалы. Үй салдық. Оралы ауылбек ярайдымаға, татым адемлер. Міне тоғайдан да заққа кетке оқпан, ауылыма келемен екі күн бірсінде. Атам бізге кішкелей көтербек татым тұрған. Сөйлеміне сол біздің жүрегімізде Аптемізден екеуміздің. Мамам, анам кішкелей құлыққа шыққанымызды қалдырып, онаға, анам, ағайым, атайым ярдымласқанлар бізді қарамаға. Бүгін күнде оры Йоғаше, Мерува, Қылышби, Бегару адамлар болған. Міне Натоғайда татым болып яшағанлар, икон айыл болып яшағанбыз әше. Ну, атамызда сау болсын бізге көтере өскенде. Сөйледі бізге ярдамласадылар екеуі. Міне біз бір ши болса сол екеуіне шақырамыз, орысы сәтіле келіп бізге ярдамласады, сау болсынлар. Тіл бірлік ол қайсы әйелдің де негізі болады. Берк әйел бер қырал дейді халықта. Сондай шынтысы мында көрімге тиісті әйелді Мұхаммед Емайсе Исторовлар 40 жылдарда түзіп бастағандар. Ем сол қадір жылдардың бойында оны беркітуге көп күшлерін салғандар. Бүгінлерде оның жетімшілерін де көріп тұрмыз. Исторовлардың әйелі аңлаулықта, татымлықта, қуанышта елдерін қуанып яшайдылар. Олардың үйіндегі оңайлықты, елулықты қоңысыларды ашық сезеді. Бек татым, бек ару әйел. Жанынаман Мұхаметпен почти бір заманда үйленгенбіз. Мен де Тоқтамыстың ауылынан келгенмін, соның қардашына түскенмін. Бек ару әйел, бірге қатынағанбыз. Жанна десең, медбукта қолуға деді. И қай заман сол сүйгі тілеп кесең де, Жанна келті десең, ауриман десең, шауып сегда етеді. Сау болсын, бір икон мерекет болсын, ялақ соға. Зат айтайымды, бірге яшағамыз, қатынағамыз, бірге өтпік бөлгіміз. Аше, бір затымыз ек болса, бір-бірімізге шауып барамыз. Бір зат оға керек болса, омаға келеді. Жаннады ауылда бек сүйеділер. Жаннада сүйтіп ауылдың адамларына сүйтіп отнасить етеді. Көттүрісі де неше сәтте болсын, кеше 12-де болсын, 3 сәтте болсын, Жанна деп келсең, бір күнде қайтармайтса болсын. Айелдің атасы да Яслайынан алып көп жылдардың бойында ерлі ауыл хозяйствосында білек тұрып істеген. Бүгінлерде тиісті тыңшаюда болса да, Мұхаммед үй хозяйствосына сақи. Мұхаммед Емайсе Исторовлардың күйезлері сөзсіз де енлері болады. Яси көндер оларды әдет намысқа, етаплыққа үйретеді. Танысқаным менің армия кетіктен алу 83-й отта. Мен армиядан расырау прасыр нетіп.
kaldığında bırak ol etken edilir. Sondan Naukakras o zaman da ne olup geliyordur bunda. 82 yılı. Vraj, ну, фельдшер болып. Сонан көріп мында танысып, ондан мен 82-ойда майда кеттім армияға. Армиядан енді осында же көптен еткейіп бана қастым сонан. И сонан неқа мені бірге яшаймыз. 84-ой көттім ертін. Екі қызым бар мені. Икон қызым ғоротта. Он сөйлеу келе алмады ол балалары ауырсынған. Ауы кішкей қызым. Ауы двайродный кеншегім. Кішкей қызымның әрі бұнучка, не әрі бұнучка, микон бұнучка. Ауы ортанзымын ауы бұнугым. Ауы самый главный. Аллах шүкір міне, бес жиеніміз бар. Со бес жиенім несін сүйініп ясаймыз сорғарыз. Яса елім мұны ашы берекетті яшамаға. Дружна болмаға керек. Құлықпан алыспаға керек. Міне сөйлі бізде тоғайда көп ару нелер бар, яслар, семьялар, малман алысадылар, неткен затлар ман алысадылар, карлеп. Бек құлықшы яслар бар. Тоғайлар вообще бек дружный бір-бірсіне. Игілікке, қиындыққа көтірі нетіп, шауып келіп көтіріп бегетеділер. Міне, менім аптемін үйі бұлтыр отшықты үйінен. Соны құры ескенде көтірісі шауып келіп, көтіріп бұзып, тазалап үйін соң шығардылар. Бек дружный тоғай жасылар. Малшылықпан көтірі мал слайдылар, қой слайдылар, жануар слайдылар, сонымен алысадылар көтірі. Соны міне, қыста жазда пішен салып сорға, заготовить етіп пішенді, емін несін сөйтіп қыста қарайдылар. Аязда жүрі туашыға беріп-береді бақ-баға. Бек ару яслар, алысадылар ару, машаллах, тоғайтын яслары. Бос тұрмайдылар өтірі. 9 ел яшайтанымыз, сомет бұңта құлығы өтеді. Со құлығында барады ертеңте. Со келеді, со құлығы құтылса. Со өшеді бастады деймін, сонымен құлығыман алса дейді. Сол қайсыл 82 көттен түскені мені сөйлеу үшін құлығы өтелсін бір ерді. Айыл балықларын сақлап көп еллардың бойында яшаудың еллармы қол сыласып яшау сүретіған. Айылдың анасы, қайратлы Ноғай қысқаяқлысы Айсе Исторова насыпліктің сырларыманда толы белісті. Әдетті елді сөйлеу мені яс шауқа әдетті елді білмей керек. Иконнерді сыйламай керек, икон әдемлерді сыйламай керек, ел вермей керек икон әдемлерге. Ноғайша сөйлеу үйренмей керек. Мені сөйлеу яс шауқа мені балылар көтірі ноғайша сөйлемей керекілер. Яс кеншіклер ноғай астар асы үйренмей керекілер. Ноғай әдетлерді білмей керек. Мені өзім балақайларыма үйретемен. Икон әдемлерді көрсеңіз, ел веріңіз. Автобуста бір ерде вариатсаңыз, тұрып икон әдемге орын беріңіз деймен. Икон әдемлермен әр заманда да саламласыңыз. Саулықларын, дендерін, саулықларын сораңызды үйретемен. Сөйлеу балаларға. Сөйлеу балалар көтіре кішкей балаларда болсын, біраз икон нелерде болсын, көтіре бек егіт біз замандағындай, біз заманда біраз яшау бір басқады. Сөйлеу яшау біраз орын, яшаулар сөйлеу біраз шалт біздікілеріне көре. Кенеде өзіміздің ноғай әдетімізді, ноғай асыларымызды, икон әдемді сыйламаға керегін, қарт әдемлерді сыйламаға керегін, ян досыңды сыйламаға керегін, бірге екеуіңіз бірге қайтып кеңгесіп, келісіп, яшамаға керегін сорды үйретеме кенеде балаларға. Барсаңыз тыңлаңыз, бір-біріңізді аңлаңыз, үйіңізді шалысыңыз ноғай асыларды аспа, ноғай әдетлерді құлланыңыз деп үйретемен өзім қызларымға. Міне әйелдерім мен яшайлар, Аллаға шүкір, қайнаналар да бар. Икон қызым Карасафларға түскен, бір ару әйелге түскен икон қызымда. Ян досы Карасаф Валерик, екеулері кенгесі бір ару яшайлар, екі қызлары бар. Кішкей қызым Рамазановларға түскен, қайди ару әйел, көтір бір-бірін аңлап, Аллаға шүкір міне үш балалары бар. Көтірі бір-бірін аңлап, қайдару бұл яшайлар. Сонтып үйретемен, сон ноғайша балаларыңызды сөйлетіңіз. Өзіңізді балаларыңызды ноғайша сөйлеңіз. Балаларыңызға ноғай асасыңыз.
иконнерді сыйлаңыз, құлығыңызда да болсын, үйде де болсын, икона деміңізді сыйлаңыз деп, мені білгенімді бізім аталарымыз, аналарымыз бізге соны үйретіп тұрғандар. Алдын, алдын аталарымыз, аналарымыз, анамның аптесі бар еді, кончокты бұязық. Көтіре бейім анамын бір қаралдыдай, бір үйде яшағандай болып, ана мақам құлыққа кетсе, кончок қарайтанады бізді. Ертеңден кешкеше асымызды асып, бізді қарап, етіп алады, бек ярдамласқан бейім анама. Біз оны көтіре бізім өзіміздің абайымыздай болып біле таныт. Неге десең, анамыз ертеңмен кетіп таныт, кеште келе таныт. Кончок сол үйден шықпандай, сол бізге өтпек пісіріп, шай асып, қазан асып, бізді қарап тұрған. Соның арқасыма мейманам қарып, адам құлығы еткендер кончоктың арқасыман. Со мейім ағам Сүлемат та болсын, ақам Құрманәлі де болсын, кончок те болсын ағам әптесі. Сол бізді көтіре ноғай әдетке иконнерді сыйлаңыз, иконнерге тіл қайтармаңыз, барған еріңізді яшамаға шалысыңыз, кеңесіп, сорап, сорамай біряққа да бармаңыз, біряққа да қыдырмаңыз деп соны үйреткендер бізді алдыңғы әдетімен. Солардың сөздерімен бізде бүгін өзіміздің балаларымызды, жиендерімізді сол ноғай әдеттерге үйретеміз. Икондерді біліңіз деп үйретеміз бізде балаларымызды.